Шәміл 4 жасынан домбыраға әуес болып өсті. Әкесі жасап берген домбырасын күн ұзақ қолынан тастамайтын. Кез келген күйді бір тыңдағаннан ақ үйреніп алатын. Мен 4 жасында балам Айсаңның күйін бір тартқаннан қағып алдым. Содан әкем атасы Әбілтай күй тартатын еді. Атасына тартып осы күші болады ау деп менің мамандығымды да өзі анықтаған ғой енді. Өзі кейін күші болып қалыптастық, ел тыңдайтын болып, жақсы көретін болды. Тілекшілерім көбейді. Сонда мен енді батылдығым жетіп, халықтың алдына шығып күй тартқанда бірінші балам Айсаңның күйінен бастау маған дағдыға айналған. Әйтеке биден баталған Малайсары би менің 7-ші бабам. Бұл кісі қоғамдық өмірде сол кездегі үлкен орны қалған, ол туралы талай ғылыми зерттеулерде, оқулықтарда бар. Бір ғана деталін айтайын. Малайсарыны іздеп атақты Сырым келеді. Даттың Сырымы. Байбақтының шалдары сен ел басқарам десең, Малайсарының алдынан өт деп арнайы дайындап жібереді. Бала қонақтар келіп атыр, ат қазыққа аттарын байлап атыр дегенде Малайсары бабамыз сұрайды. Қанша кісі екен? 12 аттылы екен дейді. 12 ата байлы атқа отырған екен ғой дейді. Содан Сырым келеді, қона жатып, қарттың сынынан өтеді, талай сұрақтар береді. Сосын бір жақсы жеткінші көрсетіп атыр екен ғой деп қарт риза болып, батасын беріп, шығарып салады ғой. Артына бұрылғанда басын ұстайды, басын. Сол уақытта Малайсары тілін шығарып көрсетеді. Сосын енді серіктері қырасып түскесін, оу, жаңағыларың не, мен басқа пәле неден деп сұрадым? Ол кісі басқа пәле тілден деп жауап берді. Міне осы екеуінің жаңағы диалогы кейін жалпы бүкіл ұлттың бір мақал мәтеліне айналып кетті. Арғаталар болып келетін Малайсары би 18-ші ғасырдың ортасында өмір сүрген атақты шешендердің бірі. Құрманғазының үзеңгілесі болған өз атасы Әбілтай да өнерден құралақан емес. Осындай өнер қонған ортада Нарын құмының бір сілемі Қарағызыл деген жерде Шәміл дүниеге келген. Сол шілдеханамызға сол өңірге белгілі әкемнің досы Байнияздың Қасан деген кісі келіп, сонда әкем айтыпты, қасеке, мынау осы кішкентайымды өмірге келтіру үшін мен тірі қалған боларым, оттан аман келген боларым, перзент менікі болған мен осының атын қойыңыз деп сізден соны қалап отырым дейді ғой, анам Әзір ханым мен екеуі. Сонда мына Кавказдың атақты Шәміл батырының дүркіреп шығып жатқан кезі, сол Шәмілдей болсын деп менің атымды қойған ғой. Шәмілдің әкесі Бейсенғали ағаштан түйін түйетін шебер болған. Анасы Әзір ханым жыр қиссаларды Мұрат Махамбет толғауларын жатқа айтатын. Шешендігі әрі әншілігі де бар еді. Ағам Мұфтолла Заферма болып істеп, мына жайық бойына Колагин деген жерге көшіп келді. Тағы бір ортаншы ағам Бақытжан деген кісі мына Маңғыстаудың мұнайын алғаш ашқандардың бірі, күйші болатын Бақытжан ағам. Содан сол күйіне қызығып мен жайық бойында қалмай Каспий теңізі асып Маңғыстау түбегінен бір шығып. Сосын Сейілхан Құсайынов мені келіп 14-ке толғасын жаңағы Гурьев музыка училищесіне шәкірт қылып қабылдады. Профессионалды өнерге қадам басудың басы содан басталған. Бірінші ұстазым Сейілхан Құсайынов.
Шәміл Әбілтай училищені ойдағдай аяқтады. Сол жылдары тәжірибе жинау үшін оқу бітірген студенттерді ауыл-ауылға жіберетін. Ұстаздары дарынды балаларының қабілетін байқап, ары қарай оқуға кеңес берді. Сосын консерваторияға келіп түстім. Одан кейін сол кезде ректор Құтыс Қожами Әрбекен. Ол кісі Құрманғазының елінен келген күйшілерді өзі тыңдайды екен. 18-дегі баламын. Құрманғазының жігер күйін орындадым ғой. Сонда орыннан тұрып ректор: «Ой, молодой человек, феномен музыка» деп өзінің ағынан жарылғандық сезімін айтты. Дуал ауыздан шыққан аталы сөз сол маған қанат бітіріп, кейін мен бір сүйкімді студент болдым. Ол кісі бір жылдан кейін ректорлықтан кетті, бірақ кездескенде Шәмил деп мен қол беріп амандаса. Алматыға келгенде, Алатаудың баурайына келгенде, жаңа үлкен адамның жылы сөзі маған бір ойымнан кетпей, соңғы жылдары домбырама бір күйдің сарыны келіп, күй қылып шығардым. Құтыс Қожами Әріпқа күймен ескерткіш қойдым. Атын Құтыс деп атады. Шәміл жарқырап көрінді. Шәмілдің мына көрінген себебі бұл кәдімгі Құрманғазылардың елінен ғой. Құрманғазынан Дәулеткерейден мысал үшін солардың елінен келгеннен кейін солардың сіңді денесіне сіңіп кеткен анау күйдің керемет айшықтары. Бүкіл республикада өтетін, тіпті мынау басқа шетелдерде, одақтық республикада болатын жаңа Құрманғазының жігер күйімен мені жіберетті отырады. Сонда Жүсіпбек Келебековтің, Ғарифолла Құрманғалиевтің, Құрманбек Жандарбековтің солар менің күйімді беріліп тыңдайтындай дәрежеде жүрді. Міне шыңдалу деген осы. Бүкіл қазақ халқының мақтанышына айналды міне. Бірден комсомол сыйлығының лауреатын алды. Адамның қолы жетпейтін сол кезде. Ана Фаризон Қарсынова, Олжас Сүлейменов, Мұхтар Шахановтар алатын нәрсені бұл солардың алдыңғысы болдым. Өнер сүйер қауым жинала қалса, орталарынан домбыра ұстаған Шәмілді іздейтін болды. Жамбыл бабаның бір мерейтойында болу керек. Онда Сәбит Мұқанов, Әбілді Тәжібаев, Сырбай Мәуленов, Ғабит Мүсірепов, Ғабиде Мұстафин, ақындар айтысып біткеннен кейін енді арасынан бір күй тыңдап демалу керек қой. Сонда Сәбит Мұқанов: «Әй, сендер біле білсеңдер, ана Шәміл Әбілтайды алдырыңдар, дереу алдырыңдар» деп сөйледі. Шәміл жап жас жігіт. Шәмілді күй тарттырды сонда. Сонда Сәбит Мұқанов былай жастанып жатып алып тыңдатты. «Әй, мен бақыт екен, мынандай күй үшін тыңдаған мен бақыт екен» деді. Міне сол Сәбит Мұқановтың сол сөзі мысал үшін неге тұрады? Ол сөзі мәңгілік сөз. Осындай ықылас қошемет күйші жігіттің шабытына шабыт қосып жатты. Күйдің арқасында ол небір ірі тұлғалармен рухани сырлас, үзеңгілес дос болды. Сондағы ерекше естен кетпес кездесуі мынау еді. Шәмші Қалдаяқовпен кездесу ол бір қызық болды. 1965 жылы Шәмші Қалдаяқов Төлеген Айбергенов екеуі ЦК комсомолдың жолдамасымен Гурьев облысына кетті. Сосын жаңағы директор ағай Сейілхан Құсайынов мені сол кісілердің қасына қосты. Сол кезде мен үшінші курсты оқимын. «Шәміл, сен сабағыңды жақсы оқисың, мына ағаларыңа қызмет қыл, күй тарт» деп бір апта қасында жүрді. Сосын
ұзақ таңға дейін отырамыз. Ол кезде мен әңгіме білмеймін. Төлеген Айбергенов бір үйде бір кеште Дәулеткерейдің құдаштасын маған 18 рет тартқызды. Мен пластинкеге айналдым. Сонда жаңа Төлеген жылайды кәдімгі. Абырмай Дәукең құлашасына қалай ғашық болған. Сол Шәмші айтады, ай Шәміл, сен келешегің үлкен, сен оқуың керек, білімің жалғастыру керек. Тек қана музыка емес, химия, физика бәрін біл деп сөйлейді. Мен консерваторияны 12 жыл оқыдым, әлі бітіре алмай жүрмін деп, оның тілінің бұдыры бар кісі болатын. Міне сол сәт бұл ерекше есте қалды, құлашаны 18 рет тартқандығым. Әмілдің күйшілігі біреуге ұнаса, біреуге ұнамады. Бірде ол дәстүрлі музыканы дұрыс бағыламаған мұғаліммен сөзге келіп қалады. Содан мені оқудан шығарып жіберді. Оқудан шығарып жібергеннен кейін ауылға бардым. Ағам, жаңа Мұфтолла, ұрысудың орнында маған айналайын, оқу қайда кетпес. Осында мектептерге сабақ бересің. Омбыраң аман болса, далада қалмайсың деп Кавказға, Железногорскіға мені курортқа жіберді. Содан келсем, Төлеген Айбергеновтен телеграмма келді. Гурипте дос болдық қой енді. Мен іздеп жатақханаға келеді. Сосын алғы отырғандар, ой, ол деген көкірек, ол деген мені жаба, оны шығарып жіберді оқудан деген. Қалай деп, анау аң-таң болып, сол жерде қара телефон тұратын еді. Ахмет Жұбанов деген телефон соққан ғой. Содан мен курорттан келсем, Төлеген Айбергеновтен телеграмма келіп тұр. Шәміл Алматыға жет деп. Осылайша Шәміл Ахмет Жұбановтың көмегімен қайтадан бірінші курсқа қабылданады. Енді ол еңсесі көтеріліп, оқуға бар ынтасымен кірісіп кетеді. Консерваторияны бітіргеннен кейін Жамбыл атындағы филармонияда күйші лекторы болып, сосын Қазақ радиосының музыка редакциясының бас редакторлығына шақырып мені Камал Смайлов. Үкілі домбыра, домбыра дастан деген қабар жүрмін, газеттерге мақала жазам. Содан мен Қазақ радиосының музыка редакциясының 3 жыл 3 ай бас редактор болып қызмет жасадым. Міне сол кезде Шәмшімен қайта жолықты. Бір редактор бір сұрықсыздау жақ қат жазып әкелген. Ана өл, тір адамды өл деген сияқты. Сосын Шәмшінің де көрелмайтындары көп екен. Сосын мен редакторды тоқтатып, Қалдаяқты үйінің телефонын әкеліңіз деді. Оны тұрғызып қойдында Қалдаяқты үйіне телефон соқты. Шәмшіғайдың үйім екен, Қалдаяқтың дәптірсізді деді. Сосын мен өзім таныстырдым. Қазақ радиосының музыка редакциясының бас редакторы Шәміл Әбілтаевпын деп. Бір мезгілде үнсіздік пайда болды. Осын бұл не болды деп, несі тұтқа түсіп кетті ме деп. Сосын барып дереу жинап алды да, апырмай, мені де іздейтіндер бар екен қойды. Шәміл, композитор Шәмші Қалдаяқовты Қазақ радиосына шақырады. Екеуі араға жылдар салып, екінші рет кездеседі. 65 жылдан кейін 85 жылы кездесіміз ғой, 20 жылдан кейін. Содан ол кісі көңілі көтеріліп, баласының үйіне келгендей. Маған айтады, мына жұмыс қиын, домбыраңды ұмытып кетпе дейді. Сол көптеген қоржында жатып қалған әндері бар екен. Осы жолы Шәміл дереу көркемдік кеңес құрып, Шәмшінің теріскей деген әнін алғаш Байғали Мобекке орындатқызады. Кейіннен Қазақ телеарнасынан шығарады. Теріскей
Сон менің аз ғана болса да радиода бас редактор болып істеуім Шәмшінің жарыққа шығуына үлес қосқаныма өсігінде өзімді иә тәубе деймін. Көп жасаған білмейді, көп көрген білет деген сөз бар. Шәміл көп жер аралаған адам. Ол өзі барған елдердің өнерін шығармашылығына арқау етеді. Біраз жерде болдым. Африкада да, Еуропада да, Америкада да. Осы домбыраның арқасы ғой бәрі енді. Соның ішінде бір есте қалғаны, біздің тәуелсіздігімізді бірінші мойындаған мына Түркия Республикасы. Тағдыр мені Қасан Оралтай мен жолықтырды. Ана менің бір әнім бар. Кәкімбектің сөзіне жазған. Қайтқан құстар барады еділдетіп, оралмен елге жетіп, қалармен керек етіп, солармен деген. Міне осы өлегім мені шетелдің қазақтарына таныстырып, достастырып жіберді. Сон Түркияға баруыма сол іштеп ұшы болды. Содан жақсыдан шарапат деп мен Түркияның төріне шығып, Қасан Оралтай мені қолынан жетелеп апарып, бата берді. Сөйтіп мен Түркия кеңістігіне танылып, маған Озан деген ат берді. Ол үлкен мазмұнды жаршы дегенді береді екен. Сөйтіп мен енді сол мына ненің қай жерде де жақсы болса, тәлімді тәрбиелі болса, сол кісіменен тіл табысып кетуге өзімді соны басты мақсат қойдым, және сол мақсатым Алла мені жеткізіп жүр. Шәмілдің домбырасынан Пірбекет, Жібек жолы, Матай, Қазығұрт, Қазақстан, Нұрсұлтан тағы бірнеше күй туды. Сонымен қатар Ар намыс, Бір ауыз сөз, Ағатай, Асқақ ән, Аңсау, Қарөлең, Шұбарат сияқты әндер шықты. Алла тау туған жерім елім менің, сағындым арасынан ескен желім. Арқада ардақталып жүрсем дағы, ер жігіт ұмытамай өскен жерім, өскен жерім, өскен жерім. Сонымен енді қазір өмірдің кілең бір керемет алғы көк майседа жүрсең, осындай мен шыңдалмас едім. Содан кейін мына жаңа заман келді. Бас редакторлық жұмыспен де қоштастым. Содан ел аралап, қазақтың даласын көріп, тарихи жерлерде болып, әр қазақ бар жерде мен құрметті болдым. Әр үйдің төрінде отырдым. Соларға лайықты бір жаңағы көркі мінез таныттым. Міне адамның өзіне байланысты, өзің жақсы болсаң бір кісілік орын бар деген бабаларымыздың мақалы менің басынан өтті. Шәміл аға, сіздің жалпы орындаушылық күйшілік өнеріңізге еліктемеген жас кемде кем? Консерватория болсын, колледждерде болсын. Осы сіздің күйлеріңізбен кішкентайымызды тыңдап, осылай тартсақ екен деп арманмен консерваторияға келген едім. Міне Құдайға шүкір. Өнер адамының жаны нәзік, көңілі жиі құбылады. Сондай сәттерде өзінің рухани сырлас адамдарын іздейді. Бұл ерекшелігі сол, мына қолы бар ғой, мына қолының саусақтары. Саусақтары бұл адам баласына ерекше біткен саусақ. Ана домбыран перне басқанда вибрация дейді. Сол вибрацияны басады Шәміл. Бірақ басқанда кезген домбырашы басады оны. Бірақ бұл күстен домбыраның өзді сөйлейді, шегі де сөйлейді, пернесі де сөйлейді сол өзді. Мысал үшін бір күйді Ақбай тартып жерсе Нетер Өмірадты. Бір қарағанда керемет тез сияқты болып көрінеді, бірақ қарап отырсаң сөйлеткізеді адамды. Адам сияқты сөйлетеді. Күй құдіретінің арқасында Шәмілдің шәкірті көп болды. Кезінде Таласбек Әсемқұлов арнайы іздеп келіп, күйшіден ұстаз болуын өтінген екен.
Алысбек Әсемқұлов бұл өнердегі құбылыс. Нағашы атасының тәрбиесінде болған, ол күйші болған, ол жаңағы бай жігіттің күйін тартқан, Абылайдың алдында күй тартқан. Содан бұның бұл консерваторияға барам дейді. Содан бірақ сен консерваторияға түспейсің деп атасы келісім бермеген. Содан бір күні радиодан күй беріп атыр дейді. Сосын адам айтады ғой, сіздердің тыңдағандарыңыз Шәміл Әбутәліптің орнында күйдірдік. Мынандай да бар екен ғой күйші деп жаңағы. Ай сен бала, мен саған келістім. Мына не консерваторияңа бара бер. Бірақ Алматыға барғаннан кейін сен ең алдымен мынаның тіпті үні бөлек, Шәміл Әбутәліп деген шал өліп қалмаса, соның алдынан өт, содан кейін баратын жеріңе бара бер деген ғой. Содан ал кездесіп қалды жаңа Таласбекпенен. Ой, сіз Шәміл ағасыз ба? Иә, ой, менің атам сені шал деп өліп қалды деп, өліп қалмаса деген. Апырмай қуаныштымын деп, мен сіздің шақыртыңыз болғым келеді, келісесіз бе деді маған. Кәрі бір күйті ашты дедім. Содан домбырасын алып жүр екен, бай жігіттің көк балағы ма бір оны тартты. Ой, шіркін ай. Ой, сен, мен саған шақырып болмасам, мен. Мен де бірақ енді сенің ұндақтауға тұрсайын, ал енді келіспегінде қайтем. Бұл енді әлгі мың шақырыптың ішіндегі бірегей сен болсаң, деп солай екеуміз, сол дос болдық. Сол Таласбектің ата талса, біз елең ете түсеміз. Күй тартқан сайын, домбырада бабына келе түсуді. Әйтсе де бұл аспапқа жақсы күтім керек. О, ассалаумағалейкум, мәке, ардақты мәкеме. Ой, айналайын. Ассалам, қалыңыз қалай, денсаулығыңыз жақсы ма? Иншалла. Мынау менің домбырамды жасағанға да бір 20 жылдан асты ғой енді. Бұл енді менің үкілеп алып жүрген бүкіл өзімнің ар намысым. Соны өзіңе көрсетіп алайыншы деп, тиегі несі қалай екен деп, сосын күтіп ұстайын барлы уақытта. Содан кейін не, осыған бір серік керек. Жақсы. Мынау енді баяғы көк түрік дәуірінен келатқан әлгі қалақ домбыра деген ғой. Енді анау күмбездендіріп мүмкін. Жақсы аға. Мынау енді соның арасында бір қалақ күмбез домбыра көрсетші берем. Мына енді бір ағаштан мынау деген мыналардың ішінің бәрі сүйектен болады. Мынау сияқты ғой. Енді ол ертең біткеннен кейін тазаланып әлі жұмысы көп, мыналардың арасынан сүйектеп осы сияқты қылып жасайын десең, осындай қылып жасайын. Әлгі құстың қос қанаты сияқты. Жақсы. Бір сондай азынаулақ бұйым дайын бар еді. Шәміл Әбілтайдың өрік гүл күйі, өмірлік серігі жары өрік гүлге арналған. Бұл өрік гүл деген кісі, бұл театральный институтты бітірген Асқар Тоқпанов шәкірті, Әуезов театрында ондаған жыл қызмет істеді. Бұл кісі менің бағым, бұл менің өнерімнің бапкері. Тұңғыш перзентіміз Азамат өмірге келгенде бес тербеткені жас ананың мені қызықтырып күй қылып шығардым. Сосын күйімнің атын өрік гүл деп қойдым. Шәміл, есіңде ме? Біз ана Азамат тұңғышымызды коляскаға салып осы жерде қыдырып жүруші едік қой. Сол кезде білесің бе, қыс қатты болды. Қар жауып тура осындай табиғат болып тұрды. Сол кезде мен есіме түсіп тұрғаным Сәбит Мұқанов ағамыздың. Апа екеу, Мариям апа екеу. Ей, жамандарың қалай деп жаңа Азамат коляскада жатыр еді. Ой, мынау нағыз қазақ қой. Фу деп есінде ме түкіргені. Оның артынан Ишанбай ағай келді. Қарақұл Ишанбай. Домбыраны мына жеріне қойып грузинше өлең айтатын. Соның бәрі ол емес. Күйдің құдіреті деп ойладым. Кішкене еске аламыз ғой. Әрине. Шәміл үшін бар әлем күймен тербелетіндей көрінеді. Қасында аяулы өрік гүлі, жүрегінде күмбірлеген күйі бар. Ұл қыздары өмірден өз жолдарын тапқан бақытты жандар.
ұлтшылдығым, елімді сүйуім, жерімді сүйуім менің елден алған тәрбием. Ол анау анамның, Әзірғаным анамның емшек сүті мен әкем Бейсенғалидың ақ тілегі.